Сәлеметсіздер. ISP.NET Core MVC-де сайт жасау курсымыз жалғастырамыз. Біз алдыңғы сабақта section туралы айтқан болатынбыз. Section тек қана осы layout-тың ішінде қолданылады. Layout-тың ішіне біз мәлім бір section келетін орынды белгілейміз, оған ат береміз, яғни style дедік, мына жерде scope it деп жазамыз. Одан кейін біз action-ның ішінде сол орынға келетін мазмұнды жазамыз. Yani жаңағы style деген орынға келетін мазмұн осы. Бұл орынға біз HTML кодын жазсақ та, болмаса сырттай жалғанатын CSS, JavaScript деген секілді кодтарды жазуға болады. Ал енді біз бұл сабағымызда partial туралы айтамыз. Partial деген ол тек қана осы layout-тың ішінде емес, мына action-лардың ішінде де қолдануға болады. Енді біз оны layout-тың ішінде қалай қолданамыз дегенде, biz qarab ko'rik. Mana yerga birinchi parchalni qo'llanish uchun biz odatdagi jarayonda o'zimiz bir parchalar kelatin bir fayl qaltasini qurib olamiz mana yerdan. Adida new folder deb parchal. Parchal degan o'zi bir bo'lik degan ma'noda negiz. Parchal o'sining ichini biz yana de bir new deb bir view quraylik. Әдеттегі істеп жүрген бұйымыз міне Razor View. Содан кейін біз мына сайттың жоғары жағын бөліктеп әкетпекші болса, онда біз мына жерге header деген бір view құрамыз. Міне, енді мына ішіндегі мазмұндар қажет емес. Біз мына home layout-тың ішіндегі мына nap деген жоғары жақ бөлігін алып кетейік міне. Бұны алып кетейік. Алып кеткеннен кейін міне мына header-ді ішіне әкелдік. Ал енді біз мына орынға не істейміз дегенде, біз мына орынға await сосын HTML осының ішінде partial дейік міне. Partial async. Осының ішіне біз не істейміз дегенде сайттың түпкі адресі, одан кейін views, оның ішінде partial деген файл қалтасы, оның ішінде header деген CSS HTML-ді осының ішіне әкел деген сөз. Сосын нүкте өлтірмен аяқтастырамыз. Енді мынау async, яғни бұл бір task. Сосын барып біз await жазуымыз керек. Async емес, мына жерде partial деген тағы біреу бар. Міне, қарасаңыз. Міне. Бұны да істесеңіз болады. Бұрын HTML-дің осы неде міне. Мынан қолдануға да болады, бірақ енді көбінде мен жаңағы task түрін қолданамын. Яғни мынаны қолдансаңыз, await деген жазуыңыз керек. Яғни мынау негізі бір task-тың ішінде жұмыс жасайды. Сырттың ішінде жұмыс жасайды деген сөз. Ал енді көбінде осыны қолданамын. Осылай жазсаңыз болғаны, яғни біз сайттың жоғарғы жақтағы бөлігін бір бөлік бір CSS HTML ішіне жаздық. Сосын осы арада көрсет дедік. Енді мына төмен жағында солай істеуге болады. Біз оған да жаза салайық. Add сосын view сосын footer деп не? Аяқ жағы келеді. Мынаның ішін өшіреміз. Одан home layout-тың ішінде міне мынаны алып кетелік. Содан кейін осында жазамыз. Одан кейін барып біз міне мынараға мынаны көшіріп әкеле салайық. Содан кейін мынараны өзгерсек болғаны footer деп. Footer CSS деген. Енді барып мына сайтымызды көрейік. Міне, дұрыс көрініп тұр. Жаңағы мына екеу негізі бөліктеп алғанбыз. Енді барып біз осы partial мен мына екеуінің айырмашылығы туралы айтайық. Section ол тек қана осы layout-тың ішінде жазылады. Ал partial кез келген жерде жазылады. Мысалы мына бөлікте немесе мен мына бөлікті
көшіріп алайын. Содан кейін index.css.html-ді ішіне бар алдым, не? Home index.css.html. Осы орынға да көрсету керек болса, яғни мына this index.css.html дегеннің астына осыны көрсету керек болса, онда осылай жазсам болған. Енді бар, мынаны жаңалап көрейік. Мына орнынан көрінуге тиісті. Міне. Мына орынға да көрінді. Ал бұл жазғанда біз section арқылы жүзеге асыра алмаймыз. Бұл parça арқылы жүзеге асатын түрі. Екеуінің қолданысы екі басқа. Ал енді бұл қандай жағдайда қолданады дегенде, біз әдетте кейде сайттың бір жарнамаларын қосқан кезде, немесе осы сайтты мына сайттың мазмұн бөлігін екіге бөліп, мына жағы негізінен тұрақты, ал мына жағы өзгеретін болса, біз осы бөлігін бөліктеп алуымызға болады. Осылай сайттың әр бөлігін бөлік-бөлік бір CSS HTML-ге сақтайтын болсаңыз, кейін өзгерту болған кезде де оңай. Мысалы мен тағы да бір action қосатын болсам, ол action-да тек қана осы сайттың астыңғы бөлігін алам, жоғары жағын алмайтын болсам, онда тіке осы footer-ді қоссам болғаны. Ал енді кейін өзгерту керек болса, тағы да тек қана бір жерден өзгертетін боламыз. Бұдан сырт бұл парчалды біз мынау C# арқылы қосқандағымыз. Мына айғұлақ белгісін жазып, артына C# кодын жаздық. Мынау да сондай. Ал енді бұны HTML код арқылы қосуға да болады. Яғни мынадай parcel деп жазып, содан кейін name деген қасиеті бар. Осылай жазып қосуға болады. Мынаны алып кеп, осы name-нің ішіне жазсақ болған. Сосын мынаны алып тасталық. Жоғары жағындағы алып тасталық. Енді барып біз жаңалап көрейік. Сосын мына жерде индексінің ішіндегіні алып тасталық, шатастырмай. Біз білсек болған осы парчалы кез келген жерде қолдана аламыз. Ал section-ді тек layout-тың ішінде қолдана аламыз. Міне, мынау әзір осының бас жағына біздің жаңа парчалы көрсетіп беру керек еді, бірақ бұл дұрыс көрсетпеді. Мына жерде біз осылай жазсақ дұрыс көрсету керек еді. Ал енді ондағы себеп негізінен біз енді мына MVC проектін құрғанда өзіміз қолдан жасадық. Ал енді мына жерде кейбір проектті біз мынада өз автоматты қосып берген проект бар, яғни міне қараңыз. Мынау бірінші сабақтың екінші мысалында біз бір мысал ретінде қосқан болатынбыз. Сол кезде мынау view imports, view starts деген екі CSS HTML қосып берген. Енді view imports деген атынан шығып тұр. View-ға import болатын мазмұндар, яғни осы view-дің бас жағына қосылатындар. Ал енді start деген, view start деген осы view басталғанда немесе қозғалғанда автоматты қосып беретін мазмұндар. Енді осы екеуінде біз өзіміздің проектке қосалық. Қалай қосамыз дегенде, міне, 6-шы сабақ views деген таңдап тұрып views add view, содан кейін мына жерде біреуін таңдай саламыз, қосу. Енді барып біз мына жерден жазып көрейік, razor десек білеміз, міне razor деп қарайтын болсақ, міне razor page, razor view, razor layout, razor view start, view imports деп тұр. Бірінші біз view imports қосалық. Бұның атын өзгертудің қажеті жоқ, өз автомат таниды. Міне ал енді екіншіні қарайық, міне қосу, және де жалғастырамыз. Мына жерге razor деп жазамыз, сонан кейін start деген осыны қосамыз. Бұл енді автоматты қосылатындар. Ал енді бірінші view import. View import деген қалай деген кезде, біздің сайтымызға қосылатын аттар кеңістігі болса, осы араға қосып қоюға болады. Оны әрқайсына жеке-жеке қоспаймыз. Әрқайсысы view-ларға немесе layout-қа жеке-жеке қоспаймыз. Бүкіл view-ға өз автоматты қосатын нәрсе. Ал енді бізде жаңағы home layout-та біз мына partial деген, бұл негізі HTML CSS-та, яғни HTML-де жоқ tag, яғни HTML-де жоқ. Бұны біз өзіміз қостық. Бұны тану үшін бұған жаңағы осыған қатысты
Мына тәк қалпыр деген қосылу керек. Тәк қалпыр деген. Біз енді осыны алып кетейік. Ал енді бұл жоқ болатын болса, жаңағы секілді танымай қалады. Біз мынаны көшіріп әкетеміз. Содан кейін барамыз мына жерге, view imports-тың ішіне әкеп міне қостық. Ал енді барып біз сайтымызды көрейік. Міне дұрыс істеп тұр мына сайттың. Жоғары жағын дұрыс қосып берді. Енді астың жағында солай жазуға болады міне. Мына жерде көшіре саламыз. Одан кейін міне footer дегенге өзгерсек болған. Енді бұл біршама қолайлы. Жаңағы тәк қалпырысты қосқаннан кейін мынаның түсі де өзгеріп кетті міне жасылға. Парчалдың түсі де өзгеріп кетті. Бұлай қоссаңыз сырттай қараған адамға да өте түсінікті. Осылай пайдалана берсеңіз болған. Бұл енді парчалды сырттай қосу және де сырттай бөліктеп алу. Ал енді стартқа келейік, мына view стартты айта салық. View стартқа қарасақ, бұл өзі автоматты түрде layout деген қосып берді. Енді бұның мәнісі не дегенде, біз мына жерде егер мыналарды жазғымыз келмесе, әрқайсында жазғымыз келмесе, layoutты біз онда осыны көшіріп әкетіп, мыналарды алып тастаса болған. Яғни жазбаған кезде өзі автоматты түрде осы home layout-ты қосып береді. Міне, мыналардан алып тастайық міне. Жазған жоқпыз біз. Яғни индекс пен артикльдің layout-ын белгілемедік. Ал енді мына view start-ты өз автоматты түрде, егер жазылмаса, осыны қосып бер деген сөз. Солай жаздық. Енді барып мынаны жаңалап көрейік. Не дұрыс деп тұр ол. Енді жерде home article деген тағы бір action-ымыз бар. Бұда да дұрыс деп тұр. Ал енді осылай жаза береміз. Енді кей жағдайларда, яғни біз мына article-дың ішінде жаңағы layout-ты пайдаланбайтын болса, онда басқа layout болатын болса, оны өзгерте салуға болады. Осы арадан өзгерте берсеңіз болғаннан алдындағы layout-ты өзгертіп кетеді. Немесе мына жерде біз layout тең деп біз басқа layout-ты қолдануымызға болады. Немесе null деп қолданбауға да болады. Ал қазір null деп жазатын болсақ, мына стайлдар қателік шығады. Сондықтан мынаны жасырып тұралық. Енді барып біз көрейік. Article дегеннің ішіндегі layout-ты алып тастадық не? Дұрыс деп тұр не? Сессіз article деп мынаны көрсетіп тұр. Ал енді біз мынаны жазбайтын болсақ, онда өз автоматты түрде жаңағы layout-ымызды қолданып береді не? Ал енді мынадай жағдайда section-ды біздің layout-тың ішіне өз автоматты қосып береді, мынаны түс өзгереді. Осылай біз қолдана аламыз.